Құрметті отандастар, 7 мамыр отан қорғаушылар күні. Отан үлкен ұғым. Біз шекарашылар отанды ең бірінші Бауыржан атамыздың ұлағатты сөзімен бастаймыз. Ерсіз ел болмайды, ер елсіз болмайды. Жау жағынан алғанда әрқашан дұшпанның тойтарысына жауап беретін бірінші кезекте шекарашылар. Біздің басты міндетіміз және басты қағидамыз әрқашан да ел үшін, халық үшін, жер үшін жанымыз пида. Әрқашан еліміздің келешегі үшін, тәуелсіздігіміздің қорлы болуы үшін өз күш-жігерімізді аямаймыз. Құрметті отандастар, барлықтарыңызды айтулы мерекемен шын жүректен құттықтап, елімізге амандық, халқымызға тыныштық тілеймін.